Қайсысы дұрыс? Бірдеңемен бөлісу ме, әлде бірдеңені бөлісу ме? Өкінішке орай ма, өкінішке қарай ма? Қайрош па, әлде Төреш пе? Видеода осы және басқа да сөздердің дұрыс нұсқаларын қарастырамыз және қатесіз жазу не үшін маңызды екенін түсіндіреміз. Қатесіз жазу не үшін керек, осы басқа проблема жоқ па, не дейсіз ғой? Бірақ басқа проблемаларды шешу үшін бәрібір алдымен дұрыс жазуды үйрену қажет. Базалық нәрселерден қаша алмайсың. Сондықтан бірінші ескеретін нәрсе, дұрыс жазу бір-бірімізді нақты әрі анық түсіну үшін керек. Екіншіден, дұрыс жазу мәдениет пен ұлттық болмыс туралы деректерді дұрыс сақтап, жетілдіріп отырудың құралы. Үшіншіден, жасанды интеллект сіздің қате жазылған сөзіңізге қате ақпарат шығарып береді. Осыны да ескеріңіз. Төртіншіден, сіздің біліміңізге ешбір күмән болмас үшін қатесіз жазу маңызды. Әйтпесе жұмысқа тұра алмай қалуыңыз мүмкін. Тағы бір жайт, адамның сырт киіміне қарап алғашқы пікір қалыптастырамыз. Сол сияқты жазуына да қарап адамның ой өрісі, жалпы сауаттылығы туралы әлдебір тұжырым жасауға болады. Ендеше сіз туралы алғашқы пікір оң болсын десеңіз, мына базалық ережелерді жаттап алыңыз. Кейбір адамдар «я» деген сөздің бір емес, бірнеше нұсқасы бар деп ойлайтын сияқты. Бірақ дұрыс нұсқасы біреу ғана «я». Бұл қатенің негізгі себебі қазақша пернетақтаның болмауы. Сондықтан тез арада қазақша пернетақта орнатып алыңыз. Абай Құнанбайұлы айтпақшы, пернетақта түзелсе, тілде түзеледі. Таң қалу деген қате екенін естісеңіз, таң қалмаңыз. Бұл сөз екі сөзден, яғни таң және қалудан құралғанымен, біріккен сөз формасы таң қалу деп ға арқылы жазылады. Шай және жай сөздерінің айтылымы жіңішке болғанымен, жазылымы жуан болады. Неге? Шай сөзін барыс септігінде түрлендіріп көріңіз. Шайға шақырасыз ба, әлде шәйге? Шайға десеңіз, үндестік заңы бұзылып тұр. Шәйге десеңіз, ешқашан болмаған бір түрлі сөз шығып кететін сияқты. Ендеше арбаны да сындырмай, өгізді де өлтірмейтін нұсқаны қолданайық. Шайға. Әрекет сөзі арабша харакат сөзінен шыққаны белгілі, бірақ ол қазақ тіліне енгенде х әрпі түсіп қалып, әрекет деп бейімделген. Байқасаңыз, қазақтар бөтен нәрсені бейімдеп, ремикс, кавер жасауды ежелден бері қатырып отырған. Қазақ тілінде осы сияқты бейімделген кірме сөздер көп. Кейбір жұптардың жеке мағыналары бар, бірақ нақты осы әрекет, харекет жұбы ондай емес. Яғни екеуінің біреуі ғана дұрыс. Бұл жалғаулардың жуан нұсқасы жоқ, яғни тек жіңішке нұсқасы дұрыс. Мына мысалдарға да назар аударыңыз. Көпшілік елдегі қазақ тілінің жағдайын есіне түсірсе, өкінішке орай деп айтып жатады. Алайда орай сөзі көбінесе жағымды мағынада айтылады. Мысалы, қуанышқа орай, бақытына орай, бағына орай. Сондықтан да дұрысы өкінішке қарай болады. Қазақ тілінде өкінішті білдіруге арналған тағы бір дәстүрлі форма бар, бір өкініштісі. Тіл мамандарының айтуынша, бұл бір жақсысы, бір қуаныштысы, бір қызығы сияқты нағыз қазақша форма. Қыздардың арманы күйеуге шығу болса, жігіттердікі күйеу болу. Ал біздікі күйеу деген сөзді адамдар дұрыс жазса екен деген арман. Әл желіде осы сөзді көп қате жазатынын байқаймыз. Бірақ оның дұрыс жазылуы міне осындай. Күйеу іздегенде күйеу локацияны қосып қойыңыз. Ал күйеу сөзін жазарда емле kz сайтын ашып, дұрыс нұсқасын біліп алыңыз. Қатесіз жазудың маңызын түсінген болсаңыз, осы видеомен емес, осы видеоны достарыңызбен бөлісе кетіңіз.